қайырлы кеш қымбатты көрермен жетісу арнасының тікелей еферінде бүгін хабары студияда журналист Танер болысбекұлы ал студиямыздың бүгінгі қонағы жетсу облыстық мәслихатының хатшысы гүлнар қожағұлқызы байба студиямызға қош келдіңіз қош қазіргі кезде өзекті мәселе президент жолдауындағы тың бастамалар осыны жергіліктерде қалай жүзеге асырамыз жалпы сол жолдаудағы халыққа етене жақын болып шыққан ең негізгі негізгі бастамаларына тоқталып өтсек алдымен рахмет ә, бәріңізге белгілі осы биылғы жылдың бірінші қыркүйегінде ә, президентіміз өзінің халыққа жылдағы ә, жолдауын жариялады бұл бесінші жолдау ә, қасым жомарт кемелұлы тоқаевтың халыққа арнаған жолдауларының бесіншісі және бұнда ә, жолдаудың негізгі тақырыбы өз әділетті мемлекет бір тұтас ұлт және берекелі бір қоғам дейді осының өзінен ақ білуге болады біздің жолдауда қандай мақсатқа жаңашылдықтардың енгізілгені яғни әділетті мемлекетті құрамыз деп президентіміз өзі ң... негізгі мақсатты біздің референдумды өткізгенде өзінің көптеген өкілеттіліктерінен мынау супер президенттік жүйеден арылу мынау күшті президент ықпалды парламент Ә, есеп беретін үкімет деген қағидамен жұмыс жасау мақсатында сол қағидаменен алға қойған мақсатқа жету үшін осы жолдауда да сол бір ізгілікті бір жүйеменен осы бағыттағы жұмыстардың жаңа реформалардың іске асырылатындығын көрсетті оның ішінде негізгі дүниелер өзі бес бағыттан бес бағытқа бөлінген Үм. оның жаңа экономикалық саясат ө, нақты секторды дамыту ел болашағына арналған стратегиялық инвестиция мемлекетті басқарусын қайта жаңғырту заң және тәртіп ә. осындай бес бағытта негізгі бағытта болды бұның барлығы ә, біздің қазіргі уақыттағы әлеуметтік экономикалық дамуымыздағы негізгі мақсатқа жететін халықтың үніне құлақ асатын үкімет деген қағиданың іске асуы арналған ә, мәселелер ол жерде енді халықтың мынау ә, ә, жаңа реформаларды іске асыруында сайлаудың өзін ашық түрде айтып өтті қай күндері қай уақытта бізде сайлаулар өтетінін алдыңғы жолдауларда президентіміз осы өкілеттілігін бөлуде ә, демократиялыққа қадамға басуда ауыл әкімдерін сайлау өтеді деген ауыл әкімдерін сайлау өтіп жатыр енді 24 төртінші жылы аудан әкімдерінің сайлау өтеді ал президентіміздің кезекті сайлауы 24 төртінші жылы өту керек болатын енді біна, жаңа реформаларды іске асырамыз десек онда президентіміз мынау конституциядағы жеті жылдық мерзімменен мандатты бір ретті қана беру мәселесін айтып өтті және биылғы жылы осы сайлауға мен қатыссам деп оны қазір өздеріңіз көріп конституциялық кеңеске де берілді және де мынау мәжілісте де осы мәселені қолдау тауып жатыр сайлауға дейін осы конституцияға осы өзгерістерді еңгізіп, президентіміз осы жеті жылдық мерзімге сайлауға түсу мәселесі күні кеше ғана конституцияға бүкіл халық болып президенттің бастамасымен өзгеріс енгізген референдумда үштен үш бірін жаңғырттық yeah. шындап алғанда енді содан бері мына үш ай өтпей тағы да өзгеріс дайындап жатырмыз біз жалпы конституцияны тым жиі өзгертіп жатқан жоқпыз ба бұның қандай да бір зиянды салдары болмай ма енді халықтың арасында осындай мәселелер көп көтеріліп жатыр барған yeah. кездесулерімізде де мынау әлеуметтік желіде де өздерінің пікірлерін білдір, білдіріп жатқандар бар әрине бұл ә, басқа мемлекеттердің ә, конституцияларыменен салыстырады басқа мемлекеттердің конституцияларында өзгермейді деген мәселені айтады онда жалпылама жазылған конституциялар қалғанның барлығы заң ішіндегі конституцияның ішіндегі so, конституцияға бағынатын бағын салалық заң, заңдар, yeah. заңдар. сол Конститу... заңдардың өзгерістері оларда халыққа жария етілмей конституцияға өзгерістер енгізілмей негізгі 18 бап болса негізгі 20 бап болса сол 20 бап қалаттағыны, но біздің ә, заңымыздың ішінде біздің біздіңкозңдөді конституция... өзгереді иә оны халықтың талқылауына салмай ә, парламенттегі мәжілісте өз заң шығарушы орган ретінде сол жерде өздері талқылап өзгерістерді конституциялық заңдарды өзгертіп жатады ал басқа мемлекеттермен салыстырғанда бізде 99 бап бар мысалы ал оның ішінде президент туралы заң да соның ішінде парламентте соның ішінде барлық заңдарымыздың бәрі конституцияның ішіне кірген содан кейін де біздің осы заңдарымызға өзгерістер енгізілетін кезде ата заңымызға өзгерістер енгізілу керек деген дүниені адамдар сондай бір жаңағы қабылдайды біздің заңымызды әркім өзінше жазып алғысы келеді президент өзгерген сайын заң өзгереді деген сияқты мәселелерді талқылайды ә. ал енді жаңа реформа жасаймыз десек супер президенттік жүйеден басқа жүйеге қарай көшеміз десек жаңа реформалар іске асырамыз десек қазір бізге өзгерту керек болып тұр біз жаңа реформаны қазір қай уақытта өзгертеміз біз референдумнан кейін біз енді жаңа қазақстан құрамыз әділетті қазақстан құрамыз екінші мемлекет құрамыз деген кезде де біз бұның барлығын жайбарақат кейін 24 төртінші жылы келгенде қараймыз десек жаңа реформа қайдан болады біз парламентте де жаңартайық деп жатырмыз келесі жылы бірінші жарты жылдықта парламент маслихаттағы депутаттардың да сайлауы жоспарланып отыр иә бұның ары жаңадан үкімет қалыптастырамыз деп президентіміз айтып өтті жаңағы айтқандай күшті президент ықпалды парламент және есеп беретін үкіметті қағиданы іске үшін біз жаңа реформаларды іске асыруымыз керек ол да референдумдағы конституциялық жаңалықтардың да көбісі осы ә, реформалармен іске асатын болады жақсы қымбатты көрермен естеріңізге саламыз біз тікелей эфирде жұмыс істеп жатырмыз қырық байланыс телефоны спикерімізге қоятын сауалдарыңыз болса хабарласыңыздар ә гүлнар қожағұлқызы жалпы осы жолдауда халыққа ең бір жақын жүрегіне жылы тиген жерлері ә, жаңаға балаға бір жыл бала туғаннан кейін берілетін көмекті бір жарым жылға ұзарту жиырма үшінші жылдан бастап ал 24 жылдан бастап он ә, сегіз жасқа дейінгі балаларға ұлттық қордың табысы есебінен арнайы есепшот ашып ақша аударып отыру деген мәселелер бұған ә, қазір мына халықаралық әлемдік рейтингтерді алып қарасақ қазақстанның ә, жағдайы онша жақсы емес болып тұр ә, экономикалық жағынан болсын ә, саяси тұрғыдан болсын халықаралық ә, рейтинг агенттіктері осындай мәлімет беріп отыр біздің бұған шамамыз жете ме біз <түріп> енді мынау мемлекетіміздің болашақтағы дамуына байланысты жаңа инвестицияларды тарту үшін Қылым саласын дамыту үшін жаңалықтарды ашу үшін өнеркәсібімізде бір кешенді өнеркәсіп жұмысын іске асыру үшін кәсіпкерлікті дамыту үшін үлкен басымдық жасапватырмыз ғой yeah. мынау шағын орта бизнесті дамыту инвестиция тарқылы, тарту арқылы өндірістерді ашу мәселесі мынау кеше ғана президентіміз ірі кәсіпкерлермен кездесу жасады ғой сол кәсіпкерлермен кездесуде айтты ғой? осы біз инвестиция тарту мәселесін Ө, тек қана осыға қазіргі уақытта өзі мына өнеркәсіпті дамытып жақсы жағдайға келген Ө, біздің арамызда монополистеріміз де бар мысалы мынау коммуналдық жүйелерде біздің монополистеріміз тарифті өсіру арқылы халықтан жаңа жүйелерді жаңартуды ойлайды ол халықтың қалтасын қағып жатады иә yeah, сондықтандпри да, айтып кетті сондай сол сияқты біздің жаңартатын дүниелеріміз біздің мына ұлттық қордағы түскен табыстарымызды президентіміз өзі айтты ғой біз өзіміздің мынау қай жерлерімізде өзекті мәселелеріміз шешілмей жатқан мәселелеріміздің көп екенін біле тұрса біз экспо өткіздік біле тұра біз шығындарымызды басқа бағытта жұмсадық деп яғни осы дүниенің барлығын біз ауырған жерлерімізді өзекті үзіледі ау деген жерлерімізге көңіл аудармадық деп енді осы мәселелердің бәріне көңіл аударылып жатқанда жаңа мынау ұлттық қордың таза Ө... пайдасын, Ө... пайдасының пайдасын, пайдасын, елі пайызын пайдасын, пайдасын, пайдасын пайдасын балаларымызға 24 жылдан бастап 18 жасқа дейінгі барлық қазақтың баласы қазақстандықтардың балаларына берлет дегеннің өзі біздің ұлттық құндылығымызды ұлттық пайдамызды қалқымыз көру керек деген дүниенің өзі валютада оның үстіне жаңағы ә, біздің инфляция жеп қоймас үшін ол валютада сақталынатын болғандықтан 18 жасқа дейін Оның кейін оны білімге оны, оның кейін оны тұрғын алуына мүмкіндік береді бала кәмелеттік қа жасқа толған халық оны өте дұрыс қабылдап отыр өйткені қандай да біздің түсіп жатқан пайдамызды жер астындағы мұнайымыздан түсіп жатқан пайда болсын байлығымыздан түсіп жатқан пайда болсын қазақстандықтардың көру мәселесін дұрыс қабылдап отыр бізге бұл салмақ болады деп ойлаймын өйткені президентіміздің қазіргі уақыттағы жоспарлап отырған мына біздің табыстарымызды алдағы перспективаларымыздың өзі біздің әлеуметтік экономикалық өте жақсы дамуымызға серпін береді деп отырмн мына геосаяси жағдайда қазір бізге келіп жатқан кәсіпкерлеріміз де сырттан келіп жатқан кісілер де осы жерде бізде өндірістер ашсақ деген жұмыс орындарын ашсақ деген үлкен мақсат үлкен жоспар бар ғылымды да дамытамыз деген техниканы дамытамыз на аiти мамандықтарды дамытамыз дегеннің бәрі бекер сөз болмайды қасым жомарт кемелұлы билікке келгелі халықтың ішінде жылына бірлет рет сол халықтың әлеуметтік жағдайын жақсартуға байланысты арнайы бір қадамдар жасап отырды есіңізде бар шығар үш жүз мың теңгеден несиелерін кешіріп берді содан кейін зейнетақы шоттарындағы жаңағы шектік межеден асқан соманы үй алуға, денсаулыққа жұмсауға мүмкіндік берді мынау алдағы уақытта ұлттық қордың да мысалы осы бөлін несі пайдасының елу пайызын балалардың шотына салу деген бұл да үлкен қолдау тауып отыр ә, осылардың бәрін айта келді президент соңында биыл күзде сайлау жасаймыз және оған мен қатысамын деп айтты бұл бір сайлау алды дүние емес пе енді сіз саясатта жүрген азаматсыз ғой егерде біз өзіміздің ойымыздағы дүниені солай дамытқымыз келсе әртүрлі бағытта айтуға болады әр ті, Ай, приз, призманың әртүрлі жағынан көруге болады <г Mysterious> yeah. ғой қай бұрышынан қарайсың призманың соған байланысты көргің келсе солай көру керек деп ойлаймын бірақ президентіміздің жаңа реформаларды әділетті ә, қазақстанды құрамын деген ә, алдағы жоспарына біз сенуіміз керек біз алдағы жоспарын іске асыруға мүмкіндік беруіміз керек өйткені президентіміз осы жаңа қазақстанды құрамын дегенде жаңалықтардың барлығы мына өкілеттілігін беру сайлауға түсу мына соттардың да қазір ә, жұмыстарында бір біріне деген байланыстарын үзу мәселесі жоғарыдағы сот жаңағы, ә, төмендегі сотқа жаңа ықпал етіп оларды өзінің ыңғайына қарай жазалап ыңғайына қарай марапаттау деген мәселелердің барлығы жойылсын деген дүниені бекер айтыпватқан жоқ қой Ә, со, сондай дүниелердің барлығы мынау аппарат ә, президент аппараттығындағы дүниені ыңғайландырып ә, ыңғайлы ә, ә, оптималды аппарат жасау мәселесі бұның барлығы ертеңгі жаңа реформаларды іске асырудағы қадам бұны солай қарау керек жаңа қазақстанды құрам дегендегі деген қадам деп ол жаңағы әлеметтік ә, мүмкіндіктерді беру арқылы ыыы халықтың оң ықпалы ғалық оң ықпалын алу деген емес осы уақытқа дейін де жаңа өзіңіз айтқандай президент болған кезге дейінгі уақытта осы 19 тоғызыншы жылдан бергі уақытта да көптеген мынау әлеуметтік саладағы жаңалықтардың барлығы халыққа ықпал ғалық етіпватыр да -ха -ха. бұл жаңағы төлем төлемақы болсын ә... жа... мұғалімдердің жалақысын көтеру болсын дәрігерлердің жалақысын көтеру болсын мәдениет саласының қызметкерлерінің жалақысын көтеру болсын бұның барлығы біздің жаңағы зейнеткерлеріміздің де жылдан жылға өсуінің барлығы бұл жоспарлы келе жатқан дүние жақсы да, ә, экономикада біздің қазақстанның экономикасында игерілмей қалған қаржы деген бір сөз бар иә mm -hmm. облыстарға бөлінген немесе аудандарға бөлінген игерілмей қалған қаржы ә, осы жолы жолдауында президент айтты бюджетке ә, артылған қаражат қайтып келуі керек жалпы мәслихат жергілікті жерде бюджеттің атқарылуын бюджеттің жоспарлануын қадағалап отырады бізде қалай болады иә бұл өте жақсы жаңалық uh -huh. болды себебі осы уақытқа дейін бюджетте игерілмей қалған дүние үшін життіні, әкімде, да бағытқа, таяқ жейтін әкімдяж әкімдеп айтқанда жергілікті атқарушы yeah. органдар таяқ жейтін жаңа бағдарламаның іске асуы аяғына дейін іске алмай қалса енді ол келесі жылға ауысуға мүмкіндік берді биыл егермес ал енді ә, қараңыз мынандай рәсімдер бар ғой ол ә, конкурсты өткізу керек оны тендерін ұтып алу керек және де оны тендер ұтып алғаннан кейін ол заңды ма заңсыз ба заңсыз болса тағы да ол соттасады сосын кейін ол ә, ақша сол мердігер компанияға түскенше күз болады содан кейін күзде жол салу керек күзде құрылыс бастау керек а күзде құрылыс бастағанда оны желтоқсан аяғына дейін игеру керек ал енді осы уақытта игеретін кезде сапасыз жолдар сапасыз үйлер сапасыз құрылыс қайдан шығады Ә, сол сапасыздықтың барлығы халықтың да наразылығын тудырады ғой сондықтан да анау егер игеру үшін ә, тіптен ә, жылдан жылдам сол мәселелерді тезірек ә, ақшаны игеріп алу үшін сапасыз дүниені жасау мүмкін бұл сондай нәрсеге ықпал етіп тұр сондықтан да енді ә, жаңағы игеруге байланысты келесі жылға шегеруге мүмкіндік береді дегені ол үшін таяқ жемей келесі жылға сол құрылысыңды аяқтап сапалы уақытысында өткізу мәселесі игеретін уақытыңды дұрыс есептеу мәселесі. бірақ осы жерде мына келесі жылға өтетін жобаларда Ө, бюджетке корректировка деген дүние бар иә иә нарық орында тұрған жоқ иә yeah. мына жылмен мына жылды салыстырған кезде баға өсіп жатыр yeah. кез келген құрылыс материалына болсын басқа қызмет қымбаттау мәселесі иә бұндай жерде біз сол ә, жаңағы былайша айтқанда ә, көзбояушылық бір әрекеттерге орынып қалмаймыз ба жоқ бұл жерде де жаңағыдай арқан кеңге салудың қажет жоқ жаңағыдай біз енді келесі жылға бұйырды келесі жылға жасаймыз деген мәселелер оның да өзінің негізгі нақты себептері бар ғой нақты факторлары бар mm -hmm. жаңа корректировкаға байланысты кейбір құрылыстар қазіргі уақытта да қайта түзету жұмыстары жаңа құрылыс материалдарының қымбаттауына байланысты деген дүниені құрылыстың тоқтауына көп деген тоқтауына көптеген әсер атыр. сондықтан да осы мәселелердің барлығы алдын ала бюджетті ескеріп қаншалықты жаңағы ә, мынау құрылыс материалдары біздің ә, перспективада қандай бағаменен сатылу керек деген сияқты мәселелердің барлығы ескеріліп уақытысында жаңағы ә, конкурстарды өткізу мәселесі қарастырылатын болады және де мынау сатып алу деген заң бар ғой сол сатып алу заңына да өзгерістер енгізу туралы айтты ғой санына ә, бағасына емес сапасына қарайық деп біз қандай мысалы 100 миллионның салынатын құрылыс болатын болса конкурсқа түскен адам оны 70 пайызға түсіріп 30 миллионға саламын дейді иә ойлаңыз сол отыз миллионға ол қандай сапалы құрылыс болады а ол сол отыз миллионға салмай басын бастап содан кейін аяғында жеткізе алмай сондай бір әуре сарсаңға үкіметті де салады өздері де халықты да сондай сондықтан да осы ә, мемлекеттік сатып алуда да заңдарда өзгерістер енгіземіз ең төменгі бағасына қарап емес сол мердігер компанияның сапалы жұмысына осы уақытқа дейін төлеген салығына материалдық техникалық қаншалықты техникасы бар жоқ және осы уақытқа дейінгі историясы қандай тарихы қандай ол салып жүрген қаншалықты тәжірибесі бар осы мәселелер сапасына көңіл аударылатын болады енді бұл туралы да заңға өзгерістер деп жатыр ғой осы жолдаудың аясының өзінде жеті кодексқа өзгеріс қабылданады ә, және де қырықтан астам заңға өзгерістер енгізіледі ә, және де екі жүзге жуық заң актілеріне өзгерістер енгізіледі бұның барлығы жаңалық, жаңалықтар енгізеді бізге жаңа салық кодексін енгізеді мынау қала құрылысы кодексін енгізеді соның барлығы біздің әлеуметтік экономикалық дамуымызға өте үлкен серпін береді жақсы әрине Ә, президент жолдауынан кейін осы бірінші қыркүйектегі -го ә, тұмақтарын аспанға атып алақайлап қуанғандардың бірі балабақша тәрбиешілері болды ә, сондай ақ мынау ә, елу ә, жастан шығамыз ба зейнетке деп жүрген әйел азаматтарға да бір ә, ә, көңілге медеу болатын бір тоқтам айтты ә, және мына балаларын жоғарғы оқу орынға оқытып жүрген ақылы бөлімде оқытып жүрген ата аналар да қуанып жатыр жалпы күні кеше ғана сіз өзіңіз де көпбалалы аналармен кездестіңіз жергілікті жерде біз жаңалықтардан көрдік аналар қалай қабылдап отыр иә yeah, бұл жолдауға байланысты біз мынау шаруа қожалықтарын да аралап yeah. ауыл шаруашылық саласындағы субсидияларға байланысты бір жүйеге келтіру мәселесін жастарменен жастарға қандай мүмкіндіктер береді жаңағыдай оқуына байланысты және де аналарменен де кездестік сондағы аналардың айтқан дүниесі осы қуанышпенен жаңа бір жарым жасқа дейінгі баланы үйде отыруға келіндеріміздің осы бір жарым жасқа дейін үйде отырып баланы қарауға мүмкіндік бергені жаңаы әлеуметтік төлем төленеді -түлі, ғой бұл осы нақтылап кетейікші жиырма үшінші жылда туылған 23... дүние ә, балаларға ғана ма жоқ енді ол жиырма екінші жылы туып әлі бір жарым жасқа келмеген балалар да мүмкіндік алады ғой бір жарым да, жасқа келмеген ал енді жиырма үшінші жылда ал жаңағы он сегіз жасқа дейінгі балалардың жеке есепшотыр ол жиырма төртінші жылдан басталады басталадыжиырма төртінші жылда жаңа валюта есебінде жаңа түскен түсімді беріп отыратын мәселесі ы жаңағы өзіңіз айтқандай алпыс бір жасқа дейінгі ә, әйелдердің ә, зейнетке шығу мәселесін өте жақсы қабылдады yeah. ну бірақ әлі де елу сегіз жас болса екен деген ішіндегі адамдар ә, табылыватыр елу сегіз жасқа дейінгі болса екен деген мәселе әлі де болса мынау ә, мүгедек балаларды қарап отырған аналар да сол жердеа айтып, айтып өтті де әлі де әлеуметтік бізге берілетін қызметтердің саны ә, көбейтілсе екен бізде мысалы күндізгі болу орталығы бар осы жерде ә. мүмкіндігі шектеулі балаларға сол күндізгі болу ә, орталығына барса онда үйде баланы қарайтын адамды алып тастайды қызметін бірақ баланы алып келу алып бару деген мәселелерде осы қызметті бізге қалтырса екен дегенде өздерінің өтініштерін айтқандар болды ә, жаңа жұмыс орындарына байланысты да өзінің өтініштерін айтқан адамдар болды бізде енді қазір көбінесе мынау құрылыс саласында жұмыс жасайтын қара жұмыста жүрген азаматтар бізге сырттан келген азаматтар жұмысты жаңағы жұмысқа алады да біздің қазақстандық азаматтар жұмысқа жаңағы тартылмайды себебі бізге жаңағы сырттан келген адамдар арзан бағаменен жалданады деген сияқты мәселелерді көтерді біз түсіндіріп айтып өзіміз де сол салада біз жаңа жеңімізді түріп тастап жұмысқа кірісуіміз керек қой маған осынша төле деп жатсақ маған олар айтып ватыр да мынау сырттан келген адамдарға 500 жүз мың берсе біздің 500 жүз мыңға қазақтың азаматтары оған шықпайды онда кейде төлемей қалатын компаниялар болады деп айтып жатыр яғни осылардың барлығын заңдастырып мынау ә, біздің өзіміздің де саяси құқығымызды білу өзіміздің құқығымыздың ә, ә, сауаттылығы дегенде көп нәрсені әсер етеді ғой кез келген жұмысқа барғанда мына ә, жұмыс беруші ә, келісім шартқа отырмай ақшаны кейде төлемей кейде төлеп адамдардың да жұмысқа тартылуына кедергі әсерін тиіп жатыр осы мәселелердің барлығын сол көпбалалы аналар көтерді біз жаңағы ә, қандай бағыттар бар қандай өз ісін ашуға мүмкіндіктер бар соны со айтып өттік жаңағы студент балаларға да айтып өттік балалардың екі процентпенен ә, егерде грант несие не алуына мүмкіндік береді ғым. оны да ата аналардың ішінде бір айтып қалды бізді ә, тағы да кежегейін деп жатыр ғой деп мен айтам онда баланы оқытуға үйретіңіздер бала білім алсын бала жақсы білім алса еңбектенсе еңбектің адамын, адамын бағалайық деп жолдауда айтып жатыр ғой бір салада еңбекпенен жеткен адамды бағалайық жаңағы жеңіл желпі жұмыстауып, сол арқылы ә, мансап алып сол арқылы елге танымал болып жүрген емес ал еңбекпенен өз еңбегіменен сол шаруаның маманы болған адамдар мастері дейді ғой шебері болған адамдарды біз бағалауымыз керек сондықтан да ұм, біздің балаларымыз жақсы білім алу керек егер Жақсан. грант аламыз десек әрине ә, жаңа сөздің басында өзіңіз айттыңыз ә, қасым жомарт кемелұлының бұл бесінші жолдауы халыққа арнаған деп ә, жалпы мемлекеттік аппарат орындаушы билік ә, және өзіміздің әріптестеріміз бұқаралық ақпарат құралдары ә, жыл сайынғы президент жолдауынан кейін тек қана соңғы жолдауды ғана үлгі қыып алады және сонымен ғана жұмыс жасалатын секілді ә, негізі бұрынғы жолдаулардың да мынау ә, маңызды маңызды деп атап өткен тұстары бар тұғын ә, олар ұмытылып қала ма негізі осы мемлекеттік аппаратта қандай ол мәселеде ол мәселеде мен жаңа сізге бір сөзімді айтып кеттім ғойңыз ә? бірізділік ол бі? әрбір жолдау келесі жолдауға ол ә, соның жалғасы ретінде соның ә, жалғасы ретінде әрі қарай ә, бір бірімен байланысты бір жүйе болу керек соңында біз бір мақсатқа келе жатырмыз ғой бір мақсатқа жету үшін бәрі бірізді болу керек қой жаңағы ауыл әкімдерінің сайлауы алдыңғы жолдауда айтылған ол іске асырылды аудан әкімдерінің сайлауында алдыңғы жолдауда айтқан ол 24 ші жыл іске асылады алдыңғы жолдауда 23-ші жылы пилоттық түрде мынау кейбір ы аудандардың әкімдерін сайлауды пилоттық түрде өткіземіз жиырма үшінші жылы құдай қаласа ә, оны да көреміз жаңағы а, біздің демократиялық үрдістерге қадам басуымыз осы енді жаңа қазақстан дегенге бүгін ояна салып жаңа қазақстан болмайды ғой соның барлығы сол жолдауларда ал бірақ жолдаудың ішіндегі орындалмай тұрған шаруалар да бар олар ұзақ мерзімді талап ететін дүниелер бірақ олар бақылауда не себептен орындалмағаны үшін өзіңіз ыы үкіметке жаңағы ескерту берген кезде өзіміз де көрдік алдындағы берген жолдаудағы мәселелер hmm. оның барлығы сол қалпында айтылған жерде қалды деп ойламаймын оның барлығы қазіргі уақытқа дейін үкіметтен сұралады жаңа есеп беретін үкімет деген дүниеміз сол Егер де алдындағы президенттің айтылған дүниесінің орындалмай жатқан дүниелерін біз білеміз ғой сол орындалмай жатқан дүниелердің барлығын іске ол біздің іске асыру ол кі үкіметтіңге... жалпы президент аппаратының міндеті оны қадағалау және оны жүргізу осы аппарат ары өзі тарапынан, тарапынан ұзақ мерзімді жұмыстарға қарап отыр жақсы өзімізге ауыссақ жетісу облысы жаңадан құрылып міне жұмыс келе жатырмыз маусымның сегізінде бөлінді президент жарлығымен қазір қандай өзекті мәселелер бар сіздер енді атқарушы билікпен тең тұрған тіпті кей жағдайда ол әкімдерге жаңағы сенімсіздік вот білдіруге құқығыңыз бар мекемесіздер ғой былайша айтқанда халықтың үнін жеткізетін иә сіздер көріп отырған қандай мәселелер бар оны қалай шешеміз қысқаша тоқтал иә бұл жерде енді біздің қазір өзіңіз айтқандай облысымыз бөлінгеннен кейін бюджетімізді бөлу мәселесі жүргізілді осы екі үш айдың қарамағында біз жақында ғана оны өзіміздің облыстық мәслихаттың сессиясында бекіттік біздің үш жүз жетпіс бірде төрт миллиард ақша біздің бюджетімізде оның алпыс миллиарды бұл өзіміздің таза табысымыз түсіміміз оның ішінде елу жеті пайызы әлеуметтік салаға бөлініп отыр елу жеті де төрт пайызы жаңағы біздің үш жүз де төрт миллиард ақшаның яғни білім саласына ең көп жүз миллиард одан кейін денсаулық үш бір миллиард бұл келесі жыл ғой иә биылғы жылы біздің бюджетім, біз біздің ға. бюджетіміз қазір бөліп алған өзі алматы облысы болып тұрғанда 1 триллион 79 миллиард ақшамыз болған содан жаңа біздің алматы облысының өзіне жетісу облысының өзіне тиесілі ә, жаңақы бюджетімізді бөліп алдық енді осы салада біздің алға қойған саламыз деген мектептеріміз мынау ауылдық жерлерде ә, блокты модульді ә, дәріл, дәрілгерлік амбулаториялар дәрігерлік амбулаторияларды қайтадан қалпына келтіру мәселелері жүзеге асырылады Ә, одан кейінгі мәселе мынау қолайлы мектеп деген дүние бар ғой ұлттық жайлы мектеп иә ұлттық жоба бар сол ұлттық жобаның аясында жаңа мектептер салу мәселесі сол жаңа мектептердің салуды біз енді авариялық апаттық пенен үш ауысымды мектеп жоқ жетісу облысында бірақ та біздің мектептеріміздің жаңағы материалдық техникалық базасын жабдықтау күрделі жөндеу жұмыстарын жүргізу жол су жүйелерін тарту ауыз мәселесі газ тарту мәселесі бүгінгі күндегі біздің халықтың ең өзекті мәселелері болып отыр осы, осы өзекті мәселелердің барлығына қазіргі осы бюджеттің ішінде бөлінген ал енді былтыр алматы алдымыздағы уақытта жарты жылдықта алматы облысынан іске асқан дүниелердің барлығы аяғына дейін қаражаты бөлініп сол арқылы аяқталатын болады бұның барлығы қазіргі уақытта халықтың талап етіп отырған дүниелер ауыз су мәселесі жол мәселесі газ мәселесі облыстық мәслихатта 19 депутат бар иә білуімше облыстың жаңағы ахуалын тамырын басып отыруға жеткілікті ме бұл енді біздің қазіргі сайлаушыларымыздың санына байланысты yeah, және электораттың санына байланысты және де өзіміздің аумақтық территориямызға байланысты осы мәселелерде алдағы сайлауда бізде басқаша ә, мандаттардың саны бөліну болады себебі сайлауда біз айттық қой мажириатарлы және пропорционалды түрде өтеді бір мандаттық жаңа әлгі біздің депутаттарымыз не бітіріп жатыр деп анау партиялық тізіммен өткен депутаттарға сын айтып жатады ғой үйде жатып енді ол адамдарға өздеріне өз өздерін ұсынып депутаттыққа ұсынып халыққа өзінің бсн жобасы... ол көріп көрсін да іске асырсын деген мүмкіндік беріп отыр яғни өзінің жобасын іске асырсын сол жобаны іске не істейді екенін өздерін көрсетсін халықтың елдің бірлігін сақтай отырып әлгі даурықтырып арандатып емес осы халықтың бірлігін сақтай отырып не істейміз деген мәселелерге сондықтан да біздің бюджеттегі қазір депутатымыз аз болсын көп болсын осы 19 депутатымыз қазіргі уақытта төрт комиссияға бөлінгенбіз тұрақты төрт комиссия әр сала бойынша қазіргі уақытта мониторинг жұмыстарына бюджетті бөле салысыменен мониторинг жұмыстарын жүргізіп аудан аудан аралап қандай әлеуметтік сала салынып жатыр қандай тұрғын үй шаруашылығы бойынша сала салынып жатыр соның бәрін мониторинг жасап енді осы осы аптадан кейінгі уақытта тұрақты комиссиялардың отырыстарында мынау мемлекеттік органдардың басшыларының есебін тыңдап бағдарламаларыңыз қалай іске асады соның бәрін тыңдап халыққа жария ететін боламыз жақсы ә, жалпы байқауымша ә, мәслихат депутаттарының көбі меценаттар болып жүреді алматы облысы кезінде сондай еді иә жаңағы жалғыз бастыларға үй беріп жыртықтарын жамап беріп сондай көмек жасайтын жалпы мәслихат депутаттарына осы демеуші болу міндеттеліне ме жоқ енді ондай мәселе қалпта сөйтіп ой қалыптасып қалған ғой меценат болу жаңағы депутаттар кәсіпкер болу yeah, депутат болу yeah, үшін бай yeah, болу керек деп ойлайды олай ондай ұғым дұрс ұғым емес енді депутат деген мәселе біздің депутаттарымыз енді көбінесе зарплата алмайды ғой жалақы алмайды олар мынау аудандық облыстық маслихаттың депутаттары жалақы алмайды өзінің кәсібімен айналысып жүрген азаматтар егер мемлекеттік орында қызмет етіп жүрген адам депутат болса ол мемлекеттік қызмет істей алмайды екеуі бір біріменен қарама қайшылық заң аясында мемлекеттік қызметкер депутат бола алмайды сондықтан да депутаттар біздің әр жаңағы үкіметтік емес ұйымдардан кәсіпкерлерден шаруа қожалықтарынан ә, және де мұна, білім саласының мамандарынан денсаулық саласының мамандарынан құралған осы салада құралғанның ішінде мынау меценат ретінде енді кәсібі бар адам депутат болмаса да меценат болып жатады ғой Әріне, Депутат болмаса иә де, ол өзі мысалы қостанайға біз осы жолы көмектеген жетісу облысының атынан көмек жіберген кезде біздің облыстық мәслихаттың депутаттары осы миллион теңгедей ақша барып келген ә, көліктің ақшасының ақысын төлеп Ә, біздің облысымыздан жеткізілетін ә, жаңағы ә, қантты ұнды жеткізу мәселесінде ә, көліктің мәселесін шешіп берді оның сыртында біздің мысалы облыстық мәслихаттың депутаты мынау ә, жетісу мемлекеттік университетінің ректоры өзі ә, мемлекеттік университеттің атынан үш миллион теңге тағы да қаржылай көмектесі оның сыртынан депутаттар өз кәсібінен ақшалай аударып жатқан тағы бар аудандық маслихаттар қалалық маслихаттардың депутаттары да бұл салада енді ә, жаңағы Ә, атқарып ватқан саласында маман болғаны да дұрыс депутаттың өйткені тұрақты комиссияда мысалы тұрғын үйді қара ә, саланың ішінен білетін адам білетін адам болу керек гүлнар ханым біздің эфирімізге берілген уақыт мәресіне таяған екен бүгінгі сұхбатыңыз үшін алғыс білдіреміз еңбектеріңізге табыс тілейміз жақсы рахмет қымбатты көрермен эфирде есендікпен жолығайық еліміз аман жұртымыз тыныш болсын